Семейдин бюджеті 85 миллиард теңгеге жетті. Шаһардың инфрақұрылымын нығайтуға бағытталған қаржы бірнеше есе ұлғайды. Қалада құрылыстың да қарқыны артты. Алдағы уақытта тағы қандай жобалар жүзеге асырылады? Тілшіміз Азамат Қасымның сюжетін көрейік. Ұлы ақын есімін иеленген облыстың ресми түрде құрылғанына бір жыл болды. Дегенмен осы уақыт аралығында өңірде өзгеріс лебі сезілді ме? Облыс орталық Семейде серпіліс байқала ма? Бір жыл ғана болды ғой енді. Енді басталып жатыр. Неше жыл, 30 жыл болып біз жай ғана қала болдық. Біздің Семей қаласы өркендесін деген сияқты. Өркендей берсін. Әлі жұмыс көп, бірақ жолдар кішкене кеңейтіп дегендей. Жолдарымыз тар кішкене, сондай жұмыстар жүргізілсе. Жаңадан үйлер салынса. Жақсылық болып жатыр ғой мына. Арбаттың өзі салынып жатыр, жолдар түзелініп жатыр. Я, ширек ғасырдан соң қайта түлеген облыста бәрі дұрыс болатынына сенімен қарап, өзгеріс күтіп жүргендер көп. Ал бір жылда не өзгерді? Семейдегі үлкен көшелердегі көп қабатты үйлердің қасбеті алғаш рет әрленіп, сырланып, жаңа кейіпкене бастады. Жылы аялдамалар орнатылды. Ертіс өзен өткелінің құрылысы қолға алынды. Кезінде Қазақстанның үш дүркін чемпионы болған Елімай футбол клубы қайта құрылды. Ал басты жаңалық үкіметте Абай облысының әлеуметтік экономикалық дамуының кешенді жоспары бекітілді. Ал 25 жылдан кейін облыс мәртебесін қайталаған Семейде тіпті қарбалас шаһардағы ұзындығы 60 шақырым болатын 40 көшені асфальттау басталып кетті. Қаладағы аулалардың жағдайы да мәз емес. 600-ге жуық ауланың 90%-ның тозығы жетіп тұр. Қалада 570 аулада біз санасақ, 500 оның 10% ғана енді бір болар болмаса жағдайда, бірақ та жақсы жағдайда. Қалған барлығына тиісті ремонт жасау керек. Сондықтан да біз 5 жылға өзімізге тиісті кешенді жоспар жасадық осы аулаларды жөндеу бойынша. Бүгінгі таңда 7 ауланы біз бастадық. Және каждый апта сайын біз 5-5 ауладан қосып отырамыз да, сөйтіп осы жаздың аяғына шейін 70 ауланы жүріп өтеміз. Семейдің сол жағалауын дамыту қолға алынды. Жаңа ғимараттардың көпшілігі сонда салынады. Қазір сол маңдағы 43 нысанды сүру жұмысы басталған. Жуырда бұл жерде 1200 орындық жаңа мектептің іргетасы қаланады. Семейден Азамат Қасымберг, Жобалайұлы, хабар.